Батыс Қазақстан облысында 40 шақты жолаушы қар құрсауынан құтқарылды. Ауа райының тосын мінезіне тап болған төрт көлік ақтүтек бораннан жүре алмай қалған. Түн ішінде жолда қалғандардың дені Қотанкөл мен Қайыңды ауылының тұрғындары. Осы жағдайға байланысты олар Орал шекара отрядына қарасты Шаңғырлау шекара комендатурасына көмек сұрап хабарласқан. Шұғыл атқа мінген шекарашылар жағдайдың қиын екендігін қардың өте қалың түскенін ескеріп, жеңіл бронды техникаларын құтқару жұмыстарына қолданған. Жедел және тез қимылдайтын шекарашылар аталған орынға тездетіп жетіп, 40 жолаушыны, соның ішінде 20 мектеп оқушысын қардың құрсауынан құтқарды. Аталған дерек бойынша суықтан зардап шеккен үскен азаматтар болған жоқ, бәрі де аман-есен үйлеріне жетті.